Мына алдымызда Кудай каласа касиетті Рамазан ай келе жатыр. Рамазан айында оразаны Кудай үшін ұстау керек. Адамдар ұят болады. Былтыр ораза ұстаған едім. Биыл ұстамасам, нағып ұстамады деп айтады ғой. Ұят болмасын. Қой, ұстай берейін. Десеңіз ниетіңіз жақсы емес сіздің. Немесе диета кішкене семіріп кеттім, салмақ қостым. Былтыр 15 кило жақсы тастаған едім. Биыл да Кудай қаласа бір 20 кило ұратын шығармын Кудай қаласа. Деп ниет ораза ұстауға болмайды олай. Немесе мына намаз оқса адамға кішкене бір физарат керек екенін естіп отырмыз. Пайдалы екен. Қой, оқи берейін намазымды. Деп ниет ондай болмау керек. Ниет Алла үшін болу керек. Алла үшін намаз оқыңыз, Алла үшін ағайын туысқа көмектесіңіз, Алла үшін бір сөз айт, немесе Алла үшін үндеме. Барлық біздің өміріміз 24 сағат бір күндік өміріміз Алла үшін өту керек. Мына дем шыққан кезде Алла үшін шықсын сыртқа, ішке тартқан кезде Алла үшін тарту керек. Әрбір іс қимылымызды Алла үшін істеу керек. Алла үшін істемедіңіз бе, үндемей қоя салу керек. Енді кейде мынадай мысал айтылады да, пайғамбарды көп айтасыңдар дейді. Ол пайғамбар ғой ол дейді. Мен пайғамбар емесмін дейді. Әрине ол пайғамбар істей алады, оған жеңіл ғой дейді. Өткен Алламен тілдесіп тұр ол. Ол жәннат тозақты көрді ол деген сияқты айтатындар бар бауырлар. Жарайды. Пайғамбар ондай біз айтқандай емес. Бірақ пайғамбар алейхиссаламның сахабалары дәл біз сияқты адамдар болған. Олар Алланың сөзін естіген жоқ, яғни уахи болған жоқ оларға. Пайғамбарды көргенімен, бірақ олар миражға көтерілген жоқ. Дәл біз сияқты қоғамда өмір сүрген адамдар, сахабалар. Сол сахабалар онда бізге ғибрат болады. Негіз пайғамбарларда ғибрат негізінде. Бірақ оны кейбір адамдар соны сылтау қылып жатыр. Пайғамбар ғой әрине ол. Мен пайғамбар емеспін ғой дейді. Жарайды, сахаба біз сияқты адамдар еді. Али радиаханху бізге мысал болады. Осы мәселеде Али радиаханху ол батыр сахабалардың бірі, елді жерді қорғаған. Дұшпандардың сағын сындырған үлкен сахаби. Мынау мүшриктерден келіп жекпе-жекте көбінесе Али шығатын болған. Жекпе-жекте. Сол бір жекпе-жектің бірінде Алидің жасы кішкентай, анау мүшриктің жасы үлкен. Және бұл мүшрик жеңіліп көрмеген. Иә, жеңіліп көрмеген. Али радиаханху сол мүшрикпен жекпе-жекке шыққан кезде Али бұған насихат айтты. Мен саған екі вариант ұсынамын деді. Біреуі исламды қабылдап мұсылман болсаң, тәубаңа келсең, онда мен сені өлтірмеймін деді. Екінші вариант, онда сен деді, мен оның қолына халяк боласың деді. Таңда қандай саған керек? Сол кезде жаңағы мүшрик тәкаппарланып Алимен алысып кетті. Али радиаханху оны жауырын жерге жатқызып, қылышын алып, енді ол сырттан келді ғой дұшпан. Солардың мына ішкі мынау тыныштықты бұзуға келген ниеттер жаман адамдар ғой. Ал ниеті жаман адамдар ниетіне қарай қорғану деген бар дінімізде. Тұрып тая жіберуге болмайды. Дінімізде қорғануға да болады. Қорғануға болады. Отбасыңа біреу ұрлыққа кіріп келсе, қорғануың керек сен. Сабыр ет, ойбай сабыр айналайын. Жоқ. Алысып, жұлысып, тіпті сен соң қолынан қаза тапсаң шахит боласың сен. Өткен әйел бала шағаңды, дүниеңді, абыройыңды, дініңді қорғау саған парыз ол. Бес нәрсе бар қорғайтын. Али сөгізде мына дінді, отанды қорғап, жаңа мүшрикпен сөгізде ғана алысып отыр ол. Жаңа күші көп болып, өзі бар кескен жоқ оған. Сөз Али қылышын алып, Аллаһу акбар деп, отан үшін, дін үшін деп, жаңада орайын деп атқан кезде мүшрик түкіріп жіберді бетіне оның. Түкіріп жіберді бетіне. Али орнынан тұрып кетті. Кейін мүшрик айтты, енді мені Али жеңе алмайсың деді. Мен деді байқамай түсіп қалдым жаңа приемға дейді де астыңа. Мен оны біліп алдым деді. Енді мен жатқыза алмайсың деді. Бірақ сен мен өлтіре салмадың дейді де жаңа жатқан жерінде. Сол Алидің жауабы, мен дейді бірінші Алла үшін деп осыны істейін деп атқан едім деді. Сен мен бетіме түкіріп жүрген кезде мен нәпсім оянып кетті. Сен кімсің мен бетіме түкіретіндей? Отан Алла деген бәрі маған сырып қойдың да мен нәпсім оянып кетті дейді. Қалай сен маған түкіресің бетіме? Деген нәпсім қозған кезде мен орнымнан тұрып кете салдым деді. Өйткені мен нәпсі үшін біреудің қанын арқаламаймын дейді. Басында Алла үшін болып тұрған еді барлық нәрсе. Қараңыздар, Али мысал ма? Иә, мысал. Демек, әрбір мәселеде Алла үшін деген нәрсе араласпады ма, тоқтай салу керек, бітті. Бауырым, мен ниетім бұзылып кетті жата. Мен басында дұрыс бастап жатқан сияқты едім. Нәпсім араласып жатқан секілді, бауырым айып етпе, мен осы жерден тоқтай салайын деп тоқтай салыңыз. Өйткені нәпсіңіз араласты ма,
болашақта Құдай үшін деген нәрсе қалады ма жақта? Сіз басқа жаққа қарап лағып кетесіз. Сен мен-менге кетесің соңында. Ал бас қалай бастағанды? Алла үшін деп бастаған дедіңіз. Алла үшін деп басталған мәселе бауырлар соңына шейін кетіп керек. Сол үшін құрметті бауырлар, әрбір мәселе осы ниет ықыласқа байланысты ғана адамдар өзгеріп кетеді екен. Мысалға қазір басқа дін өкілдерінің өзі Құдайдың бар екенін біледі, христиандар да біледі. Еврейлер де біледі. Анау путқа табынып жүрген путпараздар да біледі. Сиырға табынып жатқан индейстер де біледі Алланың бар екенін. Бірақ солар ниеттеріне қалай бөлініп кетті. Біздің ниет ықыласымыз Аллаға ғана серік қоспау, Алланың өзіне ғана жалбарыну ниет ықыласымыз сол. Ал олардың ниет ықыластары Алла бар екенін біледі, бірақ сол сиыр арқылы Аллаға жетеміз. Немесе христиандар İsa Құдайдың баласы, Мәриям оның әйелі деп сол арқылы жетеміз деп ниеттері сондай олардың. Ықыластары солай. Сөйтіп Аллаға серік қосып солар адасқан қауым болып кетті. Құдай сақтасын. Бауырлар, демек бізді жәннатқа жетелейтін амал иншалла ол не екен? Ниет ықыласымыз тура болу керек. Әрбір мәселеде ықылас ниетіміз туралап отырмыз керек. Жандүрекің айтып қалды ғой, бүгін демалыс күні еді ғой деп. Бір адамдарға да, бәріне емес қой енді. Сол демалыс күндері шын керек, кейде әйел бала шағамыздың хаққысын беріп енді алып шығамыз ғой. Балаларымыз ойнатамыз, олар бір жеті күтіп жүреді. Сол балаларымызды ойнататын кезде мен өзіме ойланып тұрамын да үйден шығара алдым. Ниетімді туралап аламын. Е Алла, иншалла мен бала шағамды бүгін Алла үшін ойнатуым керек. Ол бешараларды міндет қылып көшеге алып шығып, оларды жылатып, міндет қылып, тез-тез давай деп алдыңа салып жүгірте беруге болмайды ғой. Мен сендерге қарап жатырмын бүгін, уақыт ажыраттым деп міндет қылып, столды ұрып былай. Тездетсіңдерші деп. Жоқ, Алла үшін ба, енді сабыр етесің. Бүгін бір күнді соларға арнадыңыз ба, ықыласпен болсын. Шаш таразба, парикмахерге жұмыс істейсің ба, біреудің шашын ықыласпен ал. Қалай болса солай аласамастан, ықыласпен орында. Мысалға парикмахер 1000 теңге тұрса, біреу 2000 теңге тұрса, оған ықыласпен алады шашын. Қайта-қайта жанынан қарап, қайта-қайта айнадан қаратып қойып, өткен қанша ақша төледі ол? Ол 2000 теңге тұрады. Төледі. Артығымен төледі ғой енді. Ал біреу әдеттегі 1000 теңгені төледі. Оны сүйтіп алады ма? Жоқ, үйтіп алмайды. Сыпырып тастайды да шашын. Бит болды, бауым, тұра бер дейді. Енді қалай болдың бөлші? Ниет қалай болды? Ананы ықыласпен орындады, мынаны ықыласпен орындаған жоқ. Анада ықылас қайда кетіп қалды? Ақшаға кетіп қалды. Өйткені 1000 теңге артық төлеп тұр ғой ана біреу. Дәрігер болсаңыз да сол, алдыңызға келген адамдарды ала аламаңыз. Бәріне ықыласпен бірдей мәміле қылыңыз. Шифа Алладан болады. Сіз тек қана себепкерсіз. Сіз анау дипломды алған кезде присяга қабылдағансыз. Ант бергенсіз. Мен қандай жағдайда да мен адамдарға көмектесемін деп ант қабылдағансың. Антыңды бұзба енді. Жаңа көрдіңіздер ғой, болған оқиға екен. Балаң қайтыс болып кетті ғой құдайсың. Балаңға да қарамадың ғой. Дүние деп жүріп. Алла тағала көрсетіп қойды. Именно өткен демек ол адам оның алдында адамдар алалаған адам болып тұр ғой демек. Ақша бергенде ғана қараған болып, бермесең қарамаған болғандықтан Құдай тағала сол бәлені басына алып келді. Өзінің сүйікті баласын орнына жатқызып қойды. Ал не істейсің енді? Түк те істей алмайды. Бауырлар, демек кез келген өмірде қандай кәсіппен айналыссаңыз да ықыласпен орындау керек. Ықыласпен. Пайғамбар алейхиссалам айтады, сіздердің ықылассыз орындаған көп амалдарыңыздан ықыласпен орындаған аз амалдарың артық дейді Пайғамбар алейхиссалам. Қалай? Мысалға субханалла деп 33 мәрте айтамыз ғой, иә? Мысалға бір бауырымыз жүрегінен ықыласпен субханалла деп айтты. Және ойланып тұр. Субханалла деген сөздің мағынасын түсінді ол, не айтып тұрғанын. Мағынасы не оның? Алла субхана ва тағала бүткіл кемшіліктен пәк. Менің кемшілігім бар. Бәріміздің кемшілігіміз бар. Бүткіл жаратылысының кемшілігі бар. Идеальный адам жоқ өмірде. Жігіттер айтады, идеальный қыздар бар ма дейді. Ғалым айтқан, идеальный қыз десең, өмірден бойдағы өтуіңе разы бол деген. Қыздар айтады, идеальный жігіт бар ма дейді. Идеальный жігіт іздесең, өмірден сен де бойдағы өтуге разы болғанда. Идеальный жігіт жоқ, идеальный қыз да жоқ. Бәріміз пендеміз. Бәріміздің плюсіміз бар, минусымыз бар. Жақсы жағында бар, жаман жағында бар. Демек, бір адам бірақ мәрте субханалла деп айтты ма, азғантай амал ғой. Бірақ бұл амалы шексіз бұның. Дәрежесі көтеріліп, күнәсі кешіріліп кетті субханалла. Екінші біреу бар, 100 мәрте субханалла деп айтып отыр. Көз басқа жақта, ой басқа жақта, қолы субханалла, субханалла тілге етіп отыр. Бірақ не?
ой мүлдем басқа жақта. Мұның миллион мәрте айтқан субханалласынан мына адамның ниет ықласымен бір мәрте айтқан адам мынаны қартық деп пайғамбарсам айтады. Ықласпен орындалған кішкентай амал ықлассыз орындалған үлкен амалдан артық деп пайғамбар алейхиссалам. Артық қай жағынан? Яғни дәреже жағынан, сауап жағынан. Бауырлар, біздердің амал істегенімізге Алла мұқтаж емес. Аллаға ешқандай пайдамыз жоқ, біздің зиянымыз да жоқ. Сол үшін құрметті бауырлар, Алла Тағала ниет ықыластарымыздан айырмасын. Әрбір амалымызды осы ықыласпен Алла үшін орындауымыз нәсіп етсін иншалла. Құран жаттасақ та, біреуге көмектессек те, біреуге жақсы сөз айтсақ та, үндемей қалсақ та, тек қана Алла үшін ғана орындауымыз баршамызға нәсіп етсін иншалла.